Сәлеметсіздер ме, көрермендер! Егер сіз ақша жібергіңіз келсе, мына жерге кіреміз, иә, яғни карта номер арқылы емес, ал немен, телефон номері арқылы. Тек Каспи мен Халық банктен басқа барлық банкке жіберуге болады. «Операции по номеру телефона» деген бар, РБК банкке де болады, иә. Мына жерге телефон номер жазуға болады немесе таңдай аласыз, иә. «Выберите банк получателя» басамыз. Жіберіп жатқан номер сол банктің клиенті болу керек, иә. Соны естеріңізге, қаперіңізге салайын. Міне, осы Алтын банк, Жусан банк, Фридом банк, Центр Кредит, Евразийский, Қазпочта, Нұрбанк және личный касса дейді. Так, біз енді мынаны таңдайық. Көрдіңіздер ме, Халық банк пен Каспийден басқа бәрі бар. Так, тексереміз. Мен сумманы жаздым, міне, мынандай сумма, ровно қалу үшін ғой. Так, 468 здесь, иә. «Перевести» басамын. Міне, банк сол клиенттің банкі. Так, комиссия жоқ, ақша тез түседі, моментально. «Подтвердить» басамын. Енді ең бірінші рет, иә, селфи түсу керек, иә. Күліңіз жаңа оңға, сол бір рет, сосын ары қарай уже сұрамайды. Так, избранный қосып қоюға болады. Мына жерде чек, на главный басайық. Так, мына жерде частый, бана избранный осы жерде болады, иә. Так, бізге чек керек болса, мына жерге басамыз. Көрдіңіздер ме, ақша моментально түсті. Так, мына жерге басамыз, чек керек болса. Так, обновление жасап жіберейік. Так, міне, чек, перевод принят, повторить ете аламын. Міне, «Поделиться» бассаңыз, бана WhatsApp, басқа да әлеуметтік желілерге жібере аласыздар. Біліп, жүрегімге жазылып, видеоға лайк басуды сұраймын.